Ұлттық Гвардия қарамағындағы 55 тауын әскери бөлімінде бүгін тарихи сәт. Жауынгер қатарына жаңадан қабылданған жас сарбаздар әскери ант қабылдамақ. Осылайша олар отан алдындағы борышын адал атқаруға, туған елін жұртын қасыққанын қалғанша қорғауға серт бермек. Қазақстан халқымен оның заңсыз сайланған президентіне ақтап демім қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын асылып сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Қазақстан Республикасына қызмет етемін деген рухты ұрандар әскери бөлімнің саптық алаңында жаңғыра естіледі. Сарбаздар елі мен жерінің тыныштығын күзетіп, халқының амандығы үшін қорған болуға ант беруде. Сегодня я принимаю присягу. Мен бүгін 55-10 әскери бөлімде ант қабылдаудамын. Дәл осы әскери бөлім қатарына қабылданғаныма қуаныштымын. Себебі Ұлттық Гвардия әрбір қазақстандық азамат әскери міндетін өтеуі тиіс, ең қауқарлы әскери құрылым деп санаймын. Баласының абыройлы міндетке аттанардағы маңызды сәтіне куә болу үшін өңірдің түкпір-түкпірінен 500-ге тарта атана атартып жеткен. Ұлы ант қабылдап жатқан сәтте әкенің кеудесін мақтаныш, ананың көкірегін қуаныш кернеп тұрды. Менің балам Саду Фағжол осы Көкшетау қаласына әскери міндетін атқаруға шақырылды. Өзімнің 5 балам бар, бұл 3-ші балам. Балаңызға не тілейсіз? Балама өз міндетін атқарсын, абыроймен өз отанын қорғасын. Бұл 2-ші балам менің, 1-ші балам әскерде болған, сол ағасының жолын берсін. Бұл жауынгерлерге жүктелетін міндет бөлек. Бір жыл бойы түзеу мекемелеріндегі тыныштықты сақтап, аймақ жұртшылығының құқығын қорғап, қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз етуі тиіс. Осылайша ел тәуелсіздігін, тұтастығын, бейбіт күннің тірлігін кірпік қақпай күзетеді. Ұлттық ұланның 9 міндеті бар, 9 міндеттің ішінде 7 міндеті біздің әскери бөлімде бүгінгі таңда орындалады. Сол 7 міндетке орай біздің әскери қызметшілер бүгін дайындықтарына бір ай бойы өтті. Звод командирлары, рота командирлары соларын бәрін дайындап, бүгінгі таңда алла бұйыртып, осы 2-3 күннің арасында әскери бөлімдерге, роталарға жібереміз, жеке роталарға. Біздің бүгінгі әскери бөлімде 3 жеке атқыштар роталарымыз бар. Бүгінде 55-10 әскери бөлімде 1000-ға жуық сарбаз бен офицер отан алдындағы борышын өтеуде. Жаңадан қатарға қосылған сарбаздар келер жылдың желтоқсан айында отбасына оралады деп жоспарланып отыр. Ердігүл Дадвасқызы, Василий Бережников, Жамбыл Балтаев, Көкше Ақпарат.